Барлығыңызға сәлем, менің есімім Рымбек Қабиден. Қазір мен биік шамшырақтың үстінде алыстан үлкен кемелерді күтіп тұрмын. Бірақ бұл шамшырақ теңіз жағасындағы портта емес, Павлодар қаласының қақ ортасында орналасқан. Мүмкін емес деп ойлайтын шығарсыз. Бұл өмірде бәрі мүмкін. Павлодарлық аэрография шеберлері көп қабатты үйдің қабырғасын осындай қайталанбас туындыға айналдырған. Бүгінгі репортажымыз стрит арт және граффити туралы болмақ. Олай болса, бізбен бірге болыңыздар. Теміржол вокзалына жақын жерде Назарбаев даңғылының басында қала қонақтарын жалпы келіп кетушілерді осындай қолына қыранын ұстаған бүркітші қарсы алады. Атап өту керек, былтырғы жергілікті тұрғындар арасында жүргізілген сауалнама бойынша бұл қаладағы ең үздік сурет болып танылған. Оны Жасыл ел құрылыс жасағы мен жергілікті аэрографист тәуелсіздік күніне орай қалалықтарға сыйға тартқан. Бұл мен Рымбек Қабиден YouTube каналыма видео түсіруге келдім. Здравствуйте, ладно? Здравствуйте. Рад видеть вас. На секунд 5 отвлекусь. Құрметті көрермендер, бізде Павлодарда стрит-арт сүйер қауым бар. Тұрғындар кезекті рет, үшінші рет тапсырыс беріп жатыр. Қақпаны осылайша әдемілеп салып қойған суретті. Ладно, расскажите, почему пришла такая идея заказать аэрографию? Третий раз, да, заказываете? Да, третий раз. Именно эту, потому что у нас разные были. Именно эту, потому что у нас питомник, мы катаем детей на собаках. Это веселье, удовольствие. Соответственно, мы в этом заборе сделали все то, чем мы, собственно, занимаемся. Ну, если это вот третья работа аэрографистов, следующая, когда наверное, лет 5 продержится, да? Потом что думаете в перспективе? Ну, может быть, у нас будут какие-то другие собаки, у нас будет тут вообще что-то прекрасное. Все классно. Все зависит от наших планов, конечно. Ну, желаем вам удачи. Спасибо большое. И вам спасибо. Вам большое. Всего хорошего. Репортажымның басында айтқанымдай, мүмкін еместі мүмкін еткен шеберлердің тосын сыйына осы пәтердің иелері ерекше риза болған. Қазір олар бұл қуанышпен сіздермен бөлісуге асығуда. Қазір менің жанымда осы үйдің ең балғын тұрғыны Маргарита тұр. Маргарита, расскажи, как ты восприняла данную новость, когда ты увидела, какие у тебя эмоции были? Я очень сильно обрадовалась, что так накрасили, и то, что я живу на самом верху. Ну как вообще восприняли твои друзья, знакомые, когда увидели вот такую разукрашенную стену? Наверное, они тебе завидовали, да? Да. Помню, еще в WhatsApp писали что смотрите, маячок горит ночью, когда мы свет тут включили. Они рисовали за 2 дня, нарисовали как-то так быстро. Этот рисунок очень трудный. Қазір біз шамшырақтан түсіп келе жатырмыз. Үйдің сыртында осы суретті салған компанияның өкілі күтіп тұр. Жалпы осы үйдің тұрғындары да креативті екен. Міне темекі қораптарынан осындай робот жасапты. Бұл темекі тек қана өкпе дертіне салдырмай, осындай роботқа да айналдырады деген мағына шығар. Антон, расскажите про данное произведение. Да, у нас спонтанная идея родилась, долго искали подходящий фасад, чтобы можно было поработать, потому что у нас в городе их немного, таких вот именно пригодных, и чтобы выходили на улицы. Вот здесь так удачно подвернулось, что всего одно окно на весь фасад, и творчество было
принципе, уже предопределено, что что-то должно с этим окном как-то взаимодействовать. Пропорции все разные, как-то вот где-то кусты, где-то вот, допустим, по неровностям ориентировались, по Кто поверхности. спонсировал, кто деньгами помог? Это первый опыт был краудфандинга в городе у нас именно на стрит-арт. То есть мы разместили объявления в пабликах, и народ собирал деньги самостоятельно. То есть кто-то деньгами помог, вот, помогли с краской нам, город помог с вышкой. И вот достаточно быстро мы буквально за неделю этот проект сделали. Самая крутая работа, ну, одна из самых крутых работ, насколько я знаю, вот, где вот подземный переход вы там нарисовали. Ну, она такая самая резонансная была, потому что первая в своем роде в открытом доступе мы сделали метро с портретами знаменитостей. То есть там кто-то сидит там играет, Жириновский, по-моему, на балалайке там играл. Вот, какие-то там Боярский стоял в шляпе своей, ну и Битлз там на гитаре где-то в переходах играли. В общем, такая интересная работа, веселая была. Ну, сейчас вот мы заметили, стены победили, они исчезли. Собираетесь еще раз их? Ну, и если, да, одобрят проект, будет без проблем, конечно. Вот сейчас просто планка там уже достаточно поднята, надо теперь какой-то проект интересный туда поставить, потому что уже просто оформление не пойдет, надо что-то такое, что не менее значимое будет. По-моему, был 2015 год, и решили оформить арку жилого дома именно вот так вот, чтобы прям в круг, прям в полный рост. Вот. Немного трудозатратно это было, конечно, но результат получился достаточно хороший. Здесь эскиз мы предлагали более 5 лет. Вот. И почему, собственно, Япония? Потому что пытались обыграть вот, в особенности архитектурные здания. Вот эта вот крыша, да, сама диктовала, тут больше вариантов просто, собственно, и не просилось. И поэтому вот получилась такая пагода, дальше Фудзияма. Павлодарда стрит-арт өкілдері саусақпен санарлық небәрі 10 шақты адам. Соған қарамастан олар бүкіл қаланы үлкен көрмеге айналдыруға дайын. Өздеріңіз көріп тұрғандай, Павлодар біздің ортақ үйіміз деген ұзындығы 800 метрден асатын жазуды олар осыдан 7 жыл бұрын салу арқылы туған қалаларына деген махаббаттарын білдірген. Мен репортаж барысында тек бірнеше аэрографияны ғана көрсетіп үлгердім. Достар, видеоның астына подписаться батырмасын басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған мен Рымбек Қабиден, әдеттегідей қайталанбас кадрларды ұсынған видеограф Асхат Аманбеков, амандықпен жүздескенше.